Ресейдің Санкт-Петербург қаласында футболдан достастық кубогы өтуде. Кеше топтық кезеңдегі кездесулер аяқталып, бүгін плей-офф бәсекесі басталды. Топтағы соңғы ойынын Оңтүстік Африка Республикасының жастарымен өткізген Қазақстан құрамасы 0-0 есебімен тең түсті. Бұл нәтиже екі команданы да келесі кезеңге алып шықты. Сондықтан қарсыластар аса тартысты ойын көрсеткен жоқ. Алғашқы минуттарда қазақстандық футболшылар белсенді көрінді. Алайда Африка құрлығының жігіттері де қарымта шабуылмен жауап қатып отырды. Тең ойын екі жаққа да тиімді болған соң, қақпашылар да көп терлей қоймады. Үш кездесуде 4 ұпай жинаған біздің футболшылар бүгін ширек финалда Беларусь құрамасымен ойнайды.